Сейчас в эфире брифинг службы центральных коммуникаций. Махпал, передаю слово. Спасибо, Динара. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые телезрители. Республиканский информационный штаб продолжает свою работу в прямом эфире. Сутасқында қарсы кезеңде қабылданған шаралар туралы сөз сөйлейтін спикерлерімізбен таныстыра өтейін. Руслан Тимурұлы Жұмағазиев, Атырау облысы әкімінің баспасөз хатшысы. Қожахметова Жазира Нұрмағамбетқызы. Солтүстік Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті ақпараттық талдау тобының бас маманы. Және Төлеуш Нұржан, Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі. Руслан Тимурович, расскажите, пожалуйста, о работе оценочной комиссии. Сколько человек получили единовременную выплату? Добрый день, Махпал. Добрый день, уважаемые зрители. Действительно, в Жилойском районе продолжаются восстановительные работы. По состоянию на 23 апреля от жителей Кульсары поступило 3676 заявлений. Из них 3334 жителя уже получили единовременную выплату в размере 100 МРП. Комиссия по оценке и возмещению ущерба продолжает свою работу. Поступило 2315 заявлений, начатые работы по оценке имущества. В целом по городу Кульсары и Жилойскому району продолжаются восстановительные работы силами ДЧС и местных исполнительных органов. На данный момент откачано более 1,4 миллионов кубических метров талой воды. По состоянию на вчерашний день проведены дезинфекционные мероприятия в 42 домах в различных микрорайонах. Также подключены к электричеству 106 жилых домов 6 участка, микрорайона Достык и 27 объектов предпринимательства. Также продолжается восстановление газоснабжения, а конкретнее это 125 жилых домов в микрорайоне Отрав, 12 домов 6 участка, 58 домов в микрорайоне Достык, а также 5 объектов предпринимательства. Продолжает свою работу консультационный центр по возмещению ущерба для предпринимателей, чьи объекты пострадали от наводнения. На сегодняшний день всего консультацию получили 82 предпринимателя. В целом по Атырауской области продолжаются превентивные противопаводковые мероприятия. Я напомню то, что план работ включает в себя возведение 521 километра берегоукрепительных сооружений, дамб. На сегодня эти работы завершены на 92%, то есть уложено дамбы протяженностью 482 километра. Для этих целей задействовано в целом по области свыше 15 тысяч человек и 1500 единиц техники. Спасибо за внимание. Рахмет, Жазира ханым, солтүстік Қазақстан облысындағы жағдай туралы айтып берсеңіз, сіз тікелей эфирдесіз. Бүгін облысымызда су тасқынына байланысты жағдай әлі де күрделі. Сергеев су қоймасындағы су деңгейі түсіп келе жатыр. Жаңағы бүгінгі не бойынша көрсеткіш 3 метр 37 сантиметрді құрады. Тәулігіне соңғы тәулікте 19 сантиметрге су деңгейі түсті. Және де Ғабит Мүсірепов, Шал ақын, Есіл аудандарында жаңағы су тасқынының екінші толқыны өтіп, қазір ол Қызылжар ауданына және Петропавл қаласына келе жатты, өтіп жатыр. Соңғы тәулікте бізде ол Қызылжар ауданының Новоникольское селосында судың деңгейі 6 сантиметрге көтерілді. Қазгидрометтің болжауы бойынша екінші толқынның күші бірінші толқындай болмайды және сондай су әкелмейді, және де үйлерді су енді баспайды деген болжауы бар. Қазіргі сәтте облысымызда тартылған күштер мен құралдар түрлі превентивтік шараларды атқарып жатыр. Су бүгінгі күнде судың деңгейі төменде, бәрі де сол шаралар атқарылудың арқасында 764 адам үйлеріне қайтты. Эвакуацияланған адамдар, олардың 1000-ға жуығы эвакуапункттерде, және де қалғандары туыстарының үйлерінде орналастырылған. Жаңағы
жергілікті атқарушы органдар және еріктілер, ұлттық ұлан және жеке ұйымдардан қосылған төтенше жағдайлар министрлігінің күштеріне құралдар, қарулы күштер құралдарынан тартылған күштер осы жұмыстарды атқарып жатыр. Аудандарда және облысымызда жалпы 754 мыңнан астам су сорылып, әлі күнге дейін жаңағы бөгеттер нығайтылуда, себебі екінші толқын өтіп жатыр қазірде. Жағдай әлі қауіп әлі толық сейілген жоқ, әсіресе Қызылжар ауданы мен Петропавл қаласына. Және де соңғы неде кезеңде қазір ана жаңа қуаттылығы жоғары сорғы құралын іске қосуға дайындалып жатыр. Жаңа су басқан үйлерден суды сору үшін арналған, себебі үйлердің жаңа су кеткенімен кей жерлерде су қалып қалуы мүмкін, сондықтан соны алдын алу үшін алдын ала жұмыстар атқарылып жатыр. Рахмет, Нұржан мырза. Жайық өзенінің деңгейі әлде көтерілуде ме? Жалпы Батыс Қазақстан облысындағы ахуал қалай? Бартыраза, қайырлы күн. Рұқсат болса, қысқаша облыста ахуал тоқтап кетейін. Қазіргі таңда жайық өзенінің соңғы екі тәулікте көтеріліп жатқаны байқалмайды. Осы соңғы тәулікте 1 сантиметрге түсті. Қазіргі деңгейі 8 метр 63 сантиметрді құрап отыр. Бірақ әлі де бұл деңгей жайық өзенінің қауіпті деңгейін 13 сантиметр биікте орналасқан. Сол себепті облыс бойынша су тасқынын алдын алу және авариялық жұмыстары әлі де қарқынды түрде жалғасуда. Атап айтсақ, мына облысымызда 12 аудан болатын болса, оның 8-інде жағдай тұрақталған болса, 4 аудан және облысымыздың орталығы Орал қаласында қауіптің биікті әлі сейілген жоқ. Сол себепті төрт аудан және Орал қаласы бойынша жайықтың жағасын нығайту, биіктету, дамбыларды қою, қапшықтар төсеу жұмыстары қарқынды түрде жалғасып жатыр. Өткен тәулік бойынша 27 адам эвакуацияланған болатын, оның 7-і балалар. Ал облыс бойынша эвакуацияланған адамдар сандары 13979 адамды құрап отыр, оның тек 2441-і эвакуациялық пункттерде орналасқан. 13 эвакуациялық пункте тәулік бойынша 24 мыңнан астам қапшық төселді, жалпы саны 1 279 000 қапшықты құрап отыр. Қазіргі таңда облысымызда еріген қар суына келетін қауіп жоқ, жалпы саны 1 000 000 метр кубтан астам еріген қар суы сорылды. Барлық жұмыстарға 11 мыңнан астам адам, 2 мыңға жуық техника, 229 жүзу құралдары және 3 әуе кемесі жұмылдырылған болатын. Өздеріңізге мәлім, біздің облысымызға республикамыздың 14 өңірінен қосымша күш құралдар жіберілген болатын. Ол мына төтенше жағдайлар департаменті, сонымен қатар ұлттық ұланның қызметкерлері, қорғаныс министрлігінің қызметкерлері және шекара қызметінің қызметкерлері жалпы жұмыс жасап жатыр. Қазіргі таңда енді жайықтың су деңгейін бақылау жұмыстары және жайықтың бойында орналасқан елді мекендердегі тұрғындарды алдын ала құлақтандыру, үйлерді аралау және уақытына бірінен эвакуациялау жұмыстары жалғасатын болады. Жалпы ахуал бойынша облыс бойынша жағдай күрделі түрде қала береді, оны қатаң бақылауда тұр. Рахмет, құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Келесі сағаттарда қайта соңғы ақпараттармен тікелей эфирде жүздескенше.